Киноның премьерасын шақырған болатын. И сонымен қазір кешігіп келе жатырмын. Негізі ерте келемін деп ойлағам, бірақ солай болып қалды. И бүгін киімдерімді де ойластырмағанмын. Аяқ асты студияда не бар, соны киіп кеттім. Біз Еркемен келдік бүгін премьера. Иә, шықпай жүрген жастың бәрі кайф. Бірақ өте күшті кино екен, обязательно келіңіздер. Күшті, шынымен де. Анау мынау киноларды айта бермейді. Моля бірақ адышып жатыр. Моляны жаңа бір рет көріп тұрмын, мынандай неге киноға ше. Иә, мен онша киноға жылай бермеймін негізі, бірақ мына жақтан да кино. Мына жақта бәрі телефонда. Соңы енді айта. Мына жақта Арген байке жүр. Қандайсың, Моля? Бул досум эми кийим эле эмес, мага курут да берет. Досум, кыйын кыз да өзү. Саламатсыз. Жакшысыздар. Өзіңіз қалайсыз? Иә, Нұрдәулет деген осы екен ғой. Жана қырғыз қыздың жігітісіз ғой, иә? Қырғыздың күйеу баласы, иә? Қырғызстанның күйеу баласы. Күшті. Күшті, күшті. Сіз Қырғызстанның келіні болып қалмайсыз ба? А. Ребята, қалайсыздар? Блин, когда эти морозы закончатся? Вроде сегодня последний день, да, как холодно? А потом уже -1, +4 будет. Я иду в магазин, хочу кушать. Ботамия, Бішкекке келмесе де біз Алматыға келдік енді. Сіздер де келіп тұрсаңдаршы. Вообще круто. Все, біз бәріміз премьерадан шықтық. В принципе, бәріне фильм ұнады. Маған Жақты ғой? Красотасымен ұнады. Андай қазіргі режиссері барлық фильмді максимально күшті локацияда, күшті ата бәрін шығарып. Просто кәдімгі өмірді абырайын Қарапайым да қойшы, қарапайым түсірген да.